Жастар мемлекеттің болашағы. Сол себепті де елімізде өскелең ұрпақты жан-жақты қолдайтын бағдарламалар қолға алынып жатыр. Тіпті 2019 жылды жастар, ал биыл еріктілер жылы деп жариялағанды. Жамбыл облысында да жастардың өзі жолын табуға мүмкіндік беретін бастамалар жалғасын тауып келеді. Солардың бірі кеңес беру алаңдары. Бүгінде облыстық жастар басқармасының мұрындық болуымен Таразда қала тұрғындары үшін кеңес беру жұмыстары жүргізілді. Игі шарада барлық санаттағы қала жастары мен тұрғындарын қызықтырған сауалдар төңірегінде мамандар кеңес берді. Нақтырақ айтсақ, жұмысқа орналасу, кәсіп бастау және тұрғын үйге қол жеткізу бойынша әр сала өкілдері түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осы сынды шараларды жиі ұйымдастыру көп жастың аяққа тік тұруына себепші бола алады. Себебі мамандар дұрыс бағдар көрсетеді. Ал кеңес беру алаңдарын дүкен алдында өткізудің өз себептері бар дейді. Біздің мақсатымыз жалпы жастарымыз осы қаламыздың қала тұрғындары жалпы мемлекеттік бағдарламаларды біліп, сол жайлы біліп, кәсібін дөңгелетіп, жұмысқа орналасып, АСП жайлы, сол жайлы толық білсе, дүкенге келіп, тек продукт алып кетпей, дүкенге келеді дағы, көреді дағы, бір мәселесін емес, екі мәселесін мысалға келіп шешіп кетеді, қолдары тимейді, мысалға жұмыспен қамту орталықтарына АСП-ны қалай алу керек, қалай білу керек жайлы, сол жайлы, мысалға осы жерге дүкенге келеді дағы, келіп кеңесін алып, бірге келгенде екі жұмысын атқарып кетеді. Жалпы шараның басты мақсаты жұмыссыз немесе кәсібін ашуға бел буған жастарды мемлекеттік бағдарламалармен таныстырып, қала тұрғындарын толғандырған сұрақтар бойынша көмек беру. Айта кетейік, жаз айында бастау алған кеңес беру алаңдары алдағы уақытта халық көп шоғырланған жерлерде өткізіле бермек. Яғни сауда орталықтарында айына бір рет дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Сапар Жамал Орызбекова, Әділбек Самаликов, 77 News.